Ассалаумағалейкум. Қалдарыңыз қалай, қадірменділер? Алдағы жексенбінің таңында өтетін чемпиондық кездесуде қазақ профи Айдос Ербосынұлының қарсыласы болар кубалық Давид Мораль болашақ кездесу туралы өз пікірін білдіріпті. Онда ол аталмысын мен үшін ешқандай ерекшелік жоқ, қарапайым қатардағы жекпе-жек деп бағалаған. WBA-ның қалыпты чемпионының бұл сөзі әрине бізді таңғалдырып отыр. Сонда не, ол қазақ боксшысын өз үшін қауіпті қарсылас санамайды ма? Бұл кездесуді өзім үшін ең үлкен сынақ деп санамаймын. Қатардағы кәдімгі жекпе-жек қана, оған дайындалуда ерекше бір нәрсе жасадым дей алмаймын. Басқа да жекпе-жектерме қалай жаттықсам солай жұмыс жасадым. Артық қысым жоқ, бәрі бұрынғыдай болады дейді ол. Дегенмен алдағы жекпе-жекке басқаша стратегия қойдым, өйткені оның стиліне байланысты бір нәрсе өзгертуім керек, деді ол журналистерге берген сұхбатында. Сондай-ақ ол чемпиондық белбеуін қорғаудан нокаут жасау үшін асықпаймын дейді. 5-ші қарашаға қойған өзіндік жоспарым бар. Мен өте қат тұрғанды жақсы көремін, төбелестен де қашпаймын. Бірақ осы сынға ерекше бір нәрсе дайындап отырмын. Нокауттың соңынан қумаймын, тек өз жұмысым жасаймын. Егер нокауттың реті келіп жатса, оны міндетті түрде пайдаланамын дегенді қосты. Мораль демалыстағы сынды ұтып алатын болса, ары қарай оны орасан жоспарлар күтіп тұр. Бенавидестің промоутері Самсон Левковицтің айтуынша, жетістікке жеткен жағдайда кубалық оның клиентімен шығады екен. Давид Морельге қатысты бізде келісім шарт бар. Егер ол жеңіске жетсе, мамыр маусым айында Бенавидеспен шығатын болады. Бұл факт. Олардың жекпе-жектеріне жақын қалды дейді. Осы ретте айта кетейік, Айдос та келесі жекпе-жегін Бенавидеспен өткізгісі келетіндігін айтқан болатын. Демек, бұл чемпиондық сынның жеңімпазын американдық күтіп тұрған секілді ғой. Айдосқа, демек, алдартына қарамау керек. Кубалық үшін бұл қатардағы сын шығар, бірақ қазақ үшін мансабының осы кезеңіндегі ең маңызды сәті. Моральды ұтса, Ербосын да айдаспанға шығарған болып табылады. Осы сәтке дейін еленбей келген жайбасар қазақ профиін әлем тани бастайды. Бір сөзбен апсеттің көкесі болғалы тұр. Мен негізі әуесқой бокс тақырыбын айтқым келмейді. Мұнда лақс нәрсе көп, қазбаласаң бәленің бәрі шыға береді. Дегенмен мына жаңалықты айтпай кету болмас. Бүгін Иордания астанасы Аманда кезекті Азия чемпионаты байрағын желбіретеді. Әдеттегідей бұл сынға Қазақстан ұлттық құрамасы кіл мықтылармен аттанады. Профиде жүрген Қамшыбек Қоңқабаев бастаған саңлақтар енді Азияда той салмақша. Атой дегенде өткен жылғы сарығұрлық біріншілігі еске түседі. Біз үшін бұл Азия ұятты жағдайда аяқталды. Жерлестеріміз бірде бір алтын медаль ала алмаған болатын. Жеткендері 6 күміс болған. Абырой болғанда қыздарымыз 8 алтын еншілеп, қазақ ерлер боксындағы үлкен проблема жылы жабылып қалған еді. Енді ондайға жол бермеу керек. Қалайша жол бересің? Баратындардың бәрі бірінші номерлер. 48 келіде Санжар Ташкенбай, 51-де Сәкен Бибосынов, 54-те Махмуд Сабырхан, 57 келі Серік Теміржанов, 60-та Саматәлі Төлтаев, 63-жарымда Санатәлі Төлтаев, 67 келіде Дулат Бекбауов, 71 келі Асланбек Шымбергенов, 75 Нұрқанат Райыс, 80 келі Нұрбек Оралбай, 86 Сағындық Тоғанбай, 92 Айбек Оралбай және аса ауыр салмақта Қамшыбек Қоңқабаев ел намысын қорғайды. Біздің басты антагонистер өзбек құрамасы эксперименталды құрама алып барады. Олар мұндайға мүмкіндік бар. Өйткені Азия тұрмақ, әлемде олар біздің алдымызда екендігін енді мойындамасқа шара жоқ. Біз мықтымыз деп қыркеуде қағып келгенім жетеді. Енді алашапандылардың мықтылығын факт пен цифрларға айтып бере алады. Абырой болғанда Бахадир Жалолов бармайтын болыпты. Енді ауыр салмақта Қамшыбек Қоңқабаев чемпион атанатын шығар. Ал жалпы алтын медальдарды біз Қамшыбекпен қоса Сәкен Бибосынов пен Махмуд Сабырханнан күтеміз. Асланбек Шымбергенов, Серік Теміржанов және Санжар Ташкенбайлар да тұғыр биігіне шығып қалар деген үміт басым. Турнир бүгін басталып, 12-ші қарашаға дейін жалғасады. Реті келсе жаңалықтарды жеткізіп тұруға тырысамыз. Бейне материал ұнады ма? Онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңіс жорықтары молынан болсын.